Су астында қалған Атлантида қаласы туралы өлең бар. Сонда сол су астында сол қала бар ма жоқ па деген күмәнмен сұм дүниеден әртүрлі жайтты көріп Платон жалы өтірік айтты деліп деп күдік келтіреді. Соған байланысты жазған өлеңім құлшық құм. Тынышымды ала берді тыншып түн түстеріме бір кірдің де бір шық. Түндігімнің шықпай қапты түтіні, кіндігімнің қаны сіңген құлшыққым. Айналайын, туған ауыл құлшыққым, мен қайғыға, ал сен құмға тұншықтың. Қабағыңнан қара бұлтты көрдім де, жанарымнан жалғыз тамшы ыршыттым. Қу дүние, қу жанымды енді алсын, барымды алды, басқа менің нем қалсын. Су астында бар ма жоқ па сол қала, құм астында құлшық құмым сен барсың. Көңілімнен көптен қашып күз кеп жүр, тарығудан тіздім қанша тізбек жүр. Уақыт сені құм астында қалдырды, бақыт мені жер үстінде іздеп жүр. Кесек кесек кеселей бұл үшетін, тармаңдайы тағдырынан ісетін. Бүтін жайық бір ақынды біледі, жер астына бақытсыз боп түсетін. Ал сол ақын мен едім ғой, ес аман есеңгіреп жүрген жанмын ес адам. Құм астында бір ауыл бар деп айтсам, енді маған сенер ме екен ес ағам?